Қазақстан халқы ассамблеясы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың ант қабылдау кезінде берген тапсырмаларын орындауға кірісіп кетті. Бүгін ұлттық академиялық кітапхана қабырғасында ассамблея төрағасының орынбасары Жансейіт Түймебаев жиналғандарға президент жариялаған 10 бағыт бойынша атқарылуы тиіс міндеттер жайлы айтып берді. Ең алдымен көпшілікті толғандырған мәселелер сөз болды. Қоғамдық келісімнің кепілі болған ассамблея еліміздің бірліктің діңгегіне, достықтың дәнекеріне айналды. Осы бағыттағы жұмысты дамыту үшін ассамблея мүшелерін жалпы ұлттық комиссия құрамына енбек. Халық кейбір кездерде үкіметке басшылыққа жете алмай жүреді. Сондықтан осындай көпірдер Қазақстан халқы ассамблеясының аясында осындай кеңестер құрылған, сол яғни жоғары мәртебелі осы басшылыққа жететін ұсыныстарды жеткізу үшін осындай қоғамдық сенім комиссиясы құрылатын ол өте жақсы бастама деп білеміз.